Көкшетау қаласында Күміс университет жобасы шеңберінде осымен үшінші тілек түлеп ұшты. Бағдарламаға қатысушылар таңдаған мамандықтары бойынша 72 сағат сабақ оқығандарын растайтын сертификаттарға ие болды. Салтанатты шараға біздің түсірілім тобы да қатысты. Үш жылдың ішінде Көкшетауда 300-ге жуық адам Күміс университет жобасы бойынша білім алған. Биыл 56 мен 87 жас аралығындағы 88 түлек арнайы аттестатқа ие болды. Ең танымал курстар компьютерлік сауаттылық, өнер және спорт бағытындағы оқулар. Сонымен қатар психология мен ағылшын тілін де жиі таңдайды. В этом году я узнала, что есть такой. Биыл университетте осындай тамаша жоба бар екенін білдім. Біз үшін өте жақсы мүмкіндік. Уақытымызды өте жақсы өткізу үшін, өзіміз қатарлас жаңа адамдармен танысу үшін тиімді жоба. Бұл жерде жақсы қарым-қатынас орнатып, ақпарат алысуға мүмкіндік бар. Я хожу сюда, в университет. Мен курс туралы біліп, университетке оқуға келіп жүрмін. Мен психология және ағылшын тілі курстарына бардым. Екеуі де ұнады. Мұғалімдеріміздің біліктілігі жоғары, жақсы білім алдық дей аламын. Ағылшын тілінде сөйлеп үйрендім. Білім ошағының басшылығы Күміс университет жетістігіне ұстаздар қауымының қосқан үлесі ерекше екенін атап өтті. Зейнет жасындағы жандарды оқытқан профессорлар ақшалай сертификаттармен марапатталды. Сіздер жас ұрпақ үшін шабыттандыратын үлгісіздер. Күміс университет студенттеріне арналған авторлық курстарын әзірлеген және дәріс берген оқытушыларға алғысымды білдіргім келеді. Күміс университетінің бастауында тұрған тәжірибелі белсенді ұйымдастырушы, Күміс университетінің дамуына баға жетпес үлес қосып келе жатқан Канитаев Карима Фаритовнаға да ерекше алғысымды. Үш жыл ішінде Қазақстан бойынша 70-тен аса университет Күміс университет жобасына қосылған. Онда 2000-ға жуық түлек білім алды. Мақпалай Бабина, Эльмира Оспанова, Жүрсін Омырзақ, Көкше ақпарат.